Хабармен жалғастырамыз. Алматы облысында қара суға зар болғандар Талғар тас жолын жауып тастады. Басқа малымыз қалмады деген Бесағаш ауылының тұрғындары сәуір айынан бері тіршілік нәрінен тарыққандарын айтады. Ең сорақысы, ауыз су мәселесі 10 жылдан бері бесағаштықтардың бас ауруына айналған. Ал ашуға мінген тұрғындарға аудан әкімі келіп басу айтуына тура келді. Тұрғындармен тілшіміз Мақсат Мәлік тілдесіп қайтты. Тағаты таусылған Бесағаш тұрғындары Талғар тас жолын жауып тастады. Базынасын арқалағандар сәуір айынан бері ауыз суға жарымағанын айтады. Ара тұра сыздықтайтын тіршілік нәрі кейде ағуын тоқтатып, қара су қасқалдақтың қанына тең болады екен. Пенсионермін, 75-тегі кемпір үйде шай ішіп отыру керек. Ал мен қаңғып жүрмін су іздеп. 3 километр қаталмады жүрем. Это как? Қарағым. Это как? Это уже ішімізге сыймады уже. Балалар қазір каникулда. Например, балалар каникулға апама келеміз дейді. Келме деп отырмын. Су жоқ. Бізде бір кубометріне 151 теңгеден төлейміз. 155 теңгеден. 155 теңге деген ешқандай баға жоқ басқа Қазақстанда. Бір кубометр үшін 155 теңгеге сатып алған суымызды да іш алмаймыз. Бермейді. Қалады, береді. Қаламай ма, өшіріп тастайды. Ал су көзіне жауапты жекеменшік компания өкілдері ауылдың ауыз судан тарыққанын жасырмады. Бірақ олар кеберзіген ерінге су тамызудың орнына тұрғындардың ахуалын маусымдық мәселеге балайтын секілді. Жаз мезгіліне байланысты халықтың көп су тұтынады. Біздің насос, екі насос бар, төменгі и верхний болды. Жоғары жақтағы. Сол насосқа су қашықтап үлгере алмай жатыр. Алайда 10 жылдан астам қара судың зардабын тартқан Бесағаш тұрғындарының талабы басқа. Ол неге стратегиялық нысан ретінде мемлекеттің меншігінде емес? Неге? Неге әкімшілікке қарамайды? Бізге жағдай жасай алмай ма? Күнделікті 21-ші ғасырда Алматының іргесінде тұрып бізге су бере алмай ма? Онда мемлекетке берсін, әкімдікке берсін. Ашулы топтың арынын басуға орынбасарын жіберген аудан әкімі ақырында төбе көрсетті. Тұрғындар әдетте қолға түспейтін аудан басшысын көре сала сан сұрақтың астына алды. Они были уволены. Смотрите, теперь имеем. Аудан әкімінің айтуынша, суға жауапты мекеме электр жарығына 10 миллион теңге қарызданыпты. Қазір бұл мәселе реттелді деген шенеунік компания тарапымен келісім жасалуда дейді. Тасқынмен келісім жасап жатырмыз. Бізге балансқа беріп, баланс қалғаны кейін бұл жерде осы біздің водоканалымыз бар Талғардың. Соған балансына беріп, соның көйін ремонт жасайтын ремонт жасап, барлық жағдайын осы ауылдың шешу керек бюджеттік өтінім жасаймыз. Халықтың мұңзарын тыңдаған аудан әкімі апта соңында мәселе шешіліп, әр үйге су жіберілетінін айтады. Ал апта ыстықта қаталаған бақандай 1600 отбасы атқамінерлерге ақырғы мүмкіндік беріп отыр. Егер әкім уәдесінен тайқыса, тағы жолды жабамыз дейді тұрғындар. Мақсат Мәлік, Жақсылық Тілепберген, КТК, Алматы облысы.